Ассаламу алейкум, жайлауында жылқы жайлаған, қазанында қазы қайнаған қазақ елі. Эфирде тобыл тынысы бағдарламасы өз жұмысын бастамақ сағатын тілі тура 12.00-ге кеп соққан кезде Қостанай телеарнасын қосып, алдағы 1,5 сағат 90 минутта бізбен бірге болыңыздар. Әріптестеріміз дайындаған қызықты айдарлар, сырлы сұхбаттар мен әсем әнмен сіздердің жандарыңызды жадыратып, көңілдеріңізді көтеретін боламыз. Қызықты бүгінгі кеш болмақ, және де бағдарлама төрінде мінекей сіздерге қызмет қылу үшін мінекей жұмысымызды бастап жатқан жайымыз бар. Аптаның басы дүйсенбі, осы тек қана дүйсенбі ғана емес, осы бүкіл апталарыңыз қызықты да жемісті болсын дегіміз келеді. Бүгінгі эфир тізгінінде өздеріңіз сүйік тұлдарыңыз Рахат Сейітхан, және де мен әріптесім Королева прямых эфиров Маргарита Иванова. Добрый день, дорогие друзья! Мы начинаем наш прямой эфир. Номер студии 54-39-04, код города 8-714-2. Как всегда, промчались стремительно выходные. Мы вновь на этом самом месте готовы принимать ваши звонки, ваши приветы, пожелания, поздравления. Пишите нам также на номер WhatsApp. У кого сегодня есть какое-то мероприятие, торжество, праздник, мы всегда с удовольствием делаем эти дни еще лучше. Почему? Потому что в прямом эфире поздравления, да подкрепленная хорошей музыкой, что может быть лучше, да? Но и в любом случае, даже если такого дня у вас нет сегодня, да, я имею в виду праздничного, повод можно выдумать самим. Например, начало новой рабочей недели, продолжение лета, да что угодно. Главное, чтобы настроение было огонь. А за это мы отвечаем. Я, қадырменді көрермендер, тобыл тынысы бағдарламасы тікелей эфирді өз қызметін бастап жатыр. Бұл дегеніміз сіздердің көтеріңкі көңіл-күйлеріңізге кепілдікті береміз деген сөз. Мінекей хабарласып, біздің телефон номерімізге, қоңырау желімізге қосыла алсаңыздар болады. Телефон номеріміз 54-39-04, қаланың коды 8-71-42. Хабарласым деушілер болса, қоңырау желіміз әрдайым ашық. Ал егер де хабарласуға мүмкіндіктеріңіз болмай жатса, онда төменде көрсетілген номерге WhatsApp, Telegram желілеріне құттықтауларыңызды, бүгінгі туған күн иелерін құттықтап, немесе жылы лебіздеріңізді білдірсеңіздер мархабат дегіміз келеді. Сіздер үшін әрдайым қызмет қыламыз, және де мінекей екі сенбі жексенбі демалыс күндері көзді ашып жұмғанша өтіп кетті. Жұма күні сіздермен қоштасқан едік, енді міне дүйсенбі күні қауышып отырмыз. Біз де сіздерді көргенімізге қуаныштымыз, көтеріңкі көңіл күй сыйлап, көк жәшік ішінен күн нұрын сыйлауға дайынбыз. Итак, понедельник, 24 июня. Какая же погода сегодня будет на территории Кустанайской области? Суждено ли быть дождику, например, который пришел вчера к нам в регион, да? А вот после такой жары на протяжении 2 недель, мне кажется, все, у кого есть дачи, огороды, да, у кого что-то посажено, они обрадовались таким переменам, потому что, безусловно, такая жаркая погода, она немножечко мешает, да, всем там овощам расти и так далее, и так далее. И этот дождик был очень кстати. А вот что будет сегодня, пока что непонятно, но выясним прямо сейчас. Үлкен сұрақ тұр, осы сұрақтың жауабын білу үшін, енді ауа райына кезекті берейік. Қадірменді көрермен, назарларыңыз экранда болсын. Мінекей кереметте ауа райы бізді қуантып отырған жайы бар. Сондықтан да енді жаз болғаннан кейін осындай ауа райы болып жатса өте керемет емес пе? Сондықтан да жаз мезгілі өзінің жылулығымен, өзінің былай айтқанда ыстықтығымен кереметте бір жақсы адамға әсер қалдырады. Кейбіреулер, мысалға кейбір адамдар жаз мезгілін жақсы көреді ыстықтығы үшін. Кейбіреулер суық болған үшін қысты жақсы көреді, кейбіреулер көктем мен күзді де ұнататын жандар бар. Сондықтан да талғамда талас жоқ, әр ауа райы өзіндік ерекшеліктерімен әрбір жанға ұнайтыны анық. Жалпы саған, Маргарита,
Кандай ауа райына айтып өзіне, погода қалайды? Ну, ты знаешь, когда вчера пошел дождик, я обрадовалась. Потому что если до этого, помнишь, я всю весну жаловалась, что у нас холодно, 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 когда будет тепло уже. Все-таки за две недели подустали, да, от жары? Жара, жара, жара. Очень сильно давила, причем она так неожиданно пришла, да, вот после этой прохлады. Многим, ну, действительно тяжело было переносить, потому что достаточно сухой воздух, да, ветер. И вот... Не знаю, особенно на съемку, когда с тобой, да, выезжаешь куда-то, сразу понимаешь, что вот долго под прямыми лучами солнышка находиться не стоит. Куда-то хочется убежать в тень. Но вместе с тем, вот сейчас, если недельку постоит дождик, мы с тобой совсем по-другому запоем. Мы захотим обратно жару, солнце, там плюс 30-35, потому что это лето. А лето должно быть жарким. Арине, енді... Әсіресе Қостанайдың ауарайы болғаннан кейін құбылмалы ауарайына үйреніп кеткен жайымыз бар. Мінекей көктем мезгілі салқын болды. Енді қазір жаз мезгілі келіп тіптен ыстық боп кетті. Енді жаңбыр жауып кәдімгідей бір жерді салқындатып, өзі бір салқын ауарайы кішкене лебі сезілгендей болып жатыр. Бірақ та енді тағы да ыстық ауарайы болатын секілді мен ойымша. Мы можем точно пообещать, что здесь будет очень жарко ближайшие полтора часа. И во многом это благодаря тому, что сегодня эфир будет таким творческим. Да? Будет хорошая музыка, будут наши замечательные гости. Ну, не знаю, сразу будем раскрывать тайну, кто именно придет или поддержим интригу. Шамалы, жұмбақтай тұрайық, бірақ та, шамалы, айта кететін болсақ, бүгінгі бағдарламаның қонақтары... Енді халықаралық додадан оза шапқан жандар. Ұлттық қолөнерді ұлықтап жүрген жандар, жаңа жобаларға жол ашық деген атаумен шығатын жас өнерпаздар, жас ғалымдар десек болады. Сондықтан да қадірменді көрермен бүгінгі эфир өте бір сырлы сұхбатқа толы болмақ. Кереметте бір жақсы сіздерге ақпаратпен қанықтыратын, керек деректермен бөлісетін сұхбат боларына кепілдік береміз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар, әрдайым арна қосулы болсын. Более подробно узнайте попозже, всему свое время. Ну а тема творчества у нас начнется прямо сейчас, благодаря нашей постоянной рубрике. Әріптестеріміз дайындаған кереметте айдары бар, соған кезекті беріп алайық, содан кейін шығармашылық саладан алыстамай, қонақтарымызбен де танысатын боламыз, және де осы тақырып төңірегінде сөз қозғайтын боламыз. Сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Ата бабам айтып кеткен заман келді міне. Сол заманның тауқыметін көремізде. Біз үшін қанын төккен батырларым осы күнге жетсін деп тіледі ме? Айтайын, бұл заманның тауқыметін. Неше түрлі санқилы әрекетін. Жігіттері қыз болып кейінеді, қыздарына не болғаны кім біледі. Баяғы қыз жібектер олдар қайда. Әлия, мәншік сынды қыздар қайда. Қазағым, не болып сен бара жатсын. Қазақ деген атымыз қалды қайда. Қадірменді көрермендер, мінекей бір өлем бір әлем айдарына да кезекті беріп алдық. Шығармашыл жас өрендер өздерінің жыр жолдарын арнап жатыр, ақындардың жыр жолдарын арнап жатқан жайы бар. Мінекей шығармашылық тақырыбынан ауыспаймыз. Бүгін мінекей шевердің қол алтын деп айтады көбінесе. Сондықтан қол алтын жандар бүгінгі бағдарламамызға келеді. Атап айтар болсақ, енді осы сонау Құнанбай Өскенбайұлының 220 жылдығына орай ұйымдастырылған асыл мұра байқауы. Қателеспесем, ұлттық қолөнер байқауы. Сондықтан да осы қонақтар топ жарып, облысқа олжалы оралды. Сол жандардың төңірегінде сұхбат болмақ жалпы.
Но и в целом надо сказать, что художники, допустим, да, они часто заглядывают в эту студию, но чаще всего у нас идет анонсирование какой-то выставки, да, там какая-то большая работа, которая презентуется, и вот, значит, мы говорим, приходите, там, условно, сегодня в 3, посмотрите, не пожалеете. Сегодня же несколько в ином русле у нас пойдет разговор, будем говорить уже о свершениях, о достижениях, но вместе с тем у нас будет и сотрудник картинной галереи, который в целом скажет нам, как развивалось творчество наших гостей, да? Не сразу вот такие вот пришли, да, в мир искусства, и все награды стали собирать по очереди. То есть до этого шел такой большой-большой путь их жизни, где были и пробы, и ошибки, и удачи, и неудачи. Вот обо всем этом нам предстоит сегодня поговорить. Поговорим о тех выставках, которые уже имели место быть в нашем регионе, и только то, что намечается, тоже в будущее чуть-чуть заглянем. Ну а вы, дорогие друзья, можете задавать свои вопросы непременно. Мы ждем ваши звонки. Кстати, пока гости не появились, это тоже хорошая возможность воспользоваться этой паузой, дозвониться, прочитать стихотворение. Вчера был день госслужащего, да, вот, может быть, у кого-то есть как раз такие близкие люди, которые работают в данной сфере. Их можно и нужно поздравить в нашем эфире. У кого-то личные праздники. Всех вас мы приглашаем прямо сейчас принять участие в нашем эфире. Ну а пока для поднятия настроения каждому из вас мы готовы подарить вам хорошую музыку. Я ән көңілді ажартит, көңілдеріңізді ажарландыру үшін кереметі әсем әнді қабыл алыңыздар. Онсыз тобылтынсы батырылмасы енді өзінің бір тұрақты үрдісі десек болады, осы үрдісті қабыл алыңыз. Дос болатын, атты айдып басталатын. Жаным, мен сені таңдаймын, сезімді арнаймын, досын болмаймын. Сөздерін жабық береді, көзің түнікке жарық төгеді. Сен маған анық керегі, жүрекке сенсіз қауіп төнеді. Жұлдыздар бағыт береді, іздесем сені тауып береді. Сен еске салып береді, бірінші әріп әліппедегі. Сен қайдан арайлым, аңсап мен сарылсам, көр алмай өзіңді, қатты сағынсам, айға қараймын. Сөздерің жабыт береді, көзің түнекке жарық төгеді. Сен маған анық керегі, жүректе сенсіз қауіп төнеді. Жұлдыздар бағыт береді, сені тауып береді. Сен еске салып береді, бірінші әріп әліп береді.
қадырменді көрермендер, мінекей кереметте ырғақты әсем әнгеде кезекті бердік. Тікелей эфирда сіздер үшін қызмет қылып жатырмыз. Телефон номеріміз 54-39-04. Ну а позвонить можно с любой точки, и наблюдать за нами можно с любой точки. Почему? Потому что есть наш официальный сайт kosnet.tv.kz. Обнаружить его очень легко на просторах интернета. Достаточно в любой поисковик вбить такое сочетание букв, как kosnet.tv.kz. Сразу вы увидите наш официальный сайт первой ссылкой. Смело нажимайте, проходите на главную страницу, увидите там большую кнопку «Онлайн». Нажав на нее, вы сможете оставаться с нами на связи, где бы вы ни находились, наблюдать за всем процессом, а значит быть в курсе, звонить, писать и участвовать. Но в целом этот сайт вам поможет не только в прямом эфире нашего телеканала, но и вместе с тем после, да, завершения эфира вы можете пройти в раздел «Архив», найти любой материал любого месяца, любой программы, да, которую, может быть, не успели в свое время в силу занятости посмотреть. Это все очень-очень доступно. Вместе с тем есть и другой формат наших, скажем так, видеопередач. Это YouTube. Там тоже у нас сохраняется вся продукция нашего телеканала. Кому удобнее этот формат, можете смело подписываться на YouTube-канал. Ну и, конечно же, социальные сети, куда без них. TikTok, Telegram, Instagram. Везде мы рады вас видеть, везде ожидаем от вас лайки, комментарии, ну и, разумеется, подписки. Я қадырменді көрермендер, мінекей заман ағымына сай, бізде өзіміздің әлеуметтік желілерімізді, интернет-сайттарында жаңалықтарымызды әрдайым салып отырамыз, жүктеп отырамыз. Сондықтан да кез келген уақытта көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Атап айтар болсақ, YouTube каналында Қостанай телеарнасы деп терсеңіздер, бүгінгі бағдарламаларды тек қана бүгінгі ғана емес, сонымен қатар жаңалықтар тізбегін, бағдарламалар тізімін, барлығын көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Барлығы да сіздер үшін. Бүгінгі келетін, жалпы келетін бағдарлама қонақтарына да құлақтарына алтын сырға. Мінекей бүгінгі эфирді, жалпы эфирларды Тобыл Тынысы бағдарламасы деп Қостанай телеарнасынан іздесеңіздер, шығады. Әрбір датаға сәйкес, бүгін мысалы тікелей эфирді қызметімізді жасап болғаннан кейін, 2 сағаттан кейін, 1 сағаттан кейін әлеуметтік желіге, YouTube каналына осы шығарылым шығатын болады. Көріп кез келген уақытта қарасаңыздар болады. Өзінің тізбегімен жүріп жатыр. Жаңалықтарды да, бағдарламаларды да kosnet.tv деп терсеңіздер, Қостанай телеарнасы деп терсеңіздер, сол каналдан көрулеріңізге болады. Әлеуметтік желілерімізде де, мысалы Instagram, TikTok, Telegram желілерінде де өз жұмысымызды жалғастырып жатырмыз, жасап жатырмыз. Мысалы айтатын болсақ, Instagram-да эфир қызықтары, эфирге аңдатпа болатын болса да, бүгін қандай жаңалықтар шықты деген секілді қысқаша шолуларды да көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Ал Telegram парақшасында жаңалықтарды текст түрінде жазбаша көрулеріңізге болады. Мінекей біздің мысалы жаңалықтар тізбегінің барлығын көруге болады. Былай айтқанда официальный түрде деп десек болады. Сондықтан да TikTok желісінде де біздің жаңалықтар шығып отырады. Барлығын сіздер үшін, барлығы да сіздердің көрулеріңізге ыңғайлы болу үшін жасалып жатқан жағдай. Сондықтан да бізбен әрдайым бірге болыңыздар. Тікелей эфирде де тек қана Тобыл Тынысы бағдарламасында ғана емес, сонымен қатар кез келген мысалға теледидар көруге мүмкіндіктеріңіз болмай жатса, интернет желісіне Қостанай ТВ деп терсеңіздер, бірінші сайт шығады. Бірінші сайт осы біздің көкпен белгіленген өзіміздің логотипіміз бар ғой, соған бассаңыздар, онлайн батырмасын басып, бізбен бірге болуға кереметтей мүмкіндіктеріңіз бар. Әрдайым тәуліктің қай кезеңі болмасын, хабарласып, кері байланыс орнатуға ашықпыз десек болады. Телефон номер төменде көрсетілген, ал хабарласам деушілер болса, телефон номеріміз 54-39-04 екенін қайта-қайта айта беруден жалықпаймыз. Ну и чем хороши еще соцсети, это тем, что есть возможность нам обменяться мнениями, что немаловажно, быть услышанными, да, и вы можете, дорогие друзья, тоже писать в комментариях, либо же в директ, да, ту информацию, которая может нам пригодиться. Ну, например, вот есть у вас очень талантливый сосед, да, но об этом мы еще, допустим, с Рахатом не знаем, а мы в вечном поиске интересных,
интересных, необычных, увлекательных людей, да, которые будут интересны и нашим зрителям тоже. Поэтому, если в вашем окружении есть те, кто занимается спортом, а может быть наукой, а может быть творчеством, но вот надо как-то нам намекнуть об этом. Вот социальные сети как раз хороший инструмент для этого, прекрасная платформа, скинуть нам ссылочку на этот аккаунт, мы обязательно все просматриваем, да, делаем выводы лучших из лучших, приглашаем в эту студию. Поэтому, дорогие друзья, если такие ребята в вашем окружении есть, не молчите, пишите нам, наши двери всегда открыты для талантливых и интересных ребят. Арине, Тобылтын сыбағдарламасы да сол ішінде өз жұмысын жасап жатыр десек болады. Бүгінгі тобылдықтар қалай тыныстап жатыр, немен тыныстап жатыр, қандай бір жетістіктері бар деген секілді сұрақтарға жауап іздеуге әрдайым асықпыз. Сіздер үшін қадірменді көрермен, ал егерде мінекей әріптесім Маргарита айтқандай таныстарыңыз болатын болса, мінекей өздеріңіздің мысалы облыстық, республикалық, халықаралық додалардан топ жарған дарындар болатын болса, әлеуметтік желілеріміздегі комментарий тізбегі болсын, мінекей төменде көрсетілген байланыс нөмірі болсын, хабарласып өздеріңіздің ұсыныстарыңызды білдірсеңіздер болады. Біз оны ұжыммен талқылап, біліп, көріп, зерттеп, мінекей бәлкім сіз де тобылтынсы батырылмасын қонағы болуға лайық шығарсыз. Ну, а бывает еще и по-другому. Есть люди, которые, ну, вот постоянно на экранах, даже в силу своей профессии, там, чуть ли не каждый день, ну, кто-то чуть реже, кто-то чуть больше, но вместе с тем, вот они настолько многообразны, да, многоплановы и многогранны, что когда они появляются в студии, им всегда есть что рассказать. Несмотря на то, что таких встреч уже было ранее очень и очень много. Вот, пожалуй, это применимо правило картинной галереи, потому что вот художники как раз те люди, которые не сидят на месте, постоянно что-то изображают, постоянно в поиске чего-то нового, всем вдохновляются, все переводят, да, при помощи красок вот, на бумагу, оставляют это не только в истории, но и, мне кажется, вот, в сердцах многих, да, которые заходят в эту самую галерею, пропитываются этой энергетикой, и каждый раз там что-то новенькое да интересное. Ну, как об этом мне рассказать. Конечно, Арине, хочется сразу пригласить в студию. Арине, шығармашылық, әсіресе осы суретшілер болсын, музей қызметкерлері болсын, мұражай қызметкерлері болсын, әрдайым есігіміз ашық десек болады, себебі осы бір шығармашылықпен танысуға, жанашылдықтарды білуге әрдайым біз қызықпыз, және де құрметті көрермендер сіздерге де жақсы бір ақпараттарды беруге, көруге, өзімізде білуге, анықтауға бір жақсы мүмкіндік болмақ. Сондықтан да барша жандар үшін мінекей ақпаратпен бөліскіміз келеді, ақпарат таратқымыз келеді. Сырлы сұхбат арқылы қадірменді көрермен сіздердің де ойларыңызға немесе бір жақсы ақпаратпен қанық болу үшін жасап жатқан ісіміз бұл. Мы так аккуратно подогреваем интерес наших телезрителей. Мне кажется, они уже так в ожидании, что же будет сегодня в гостевом блоке. А вот что-то будет, но увидим чуть позже это. А вот прямо сейчас предлагаем вам послушать хорошую музыку. Асим ән ешқашан артық етпейді, сондықтан да тағы бір әнге кезекті берек, содан кейін хабарымызды жалғайтын боламыз.
алдымнан аңғарлар қапта, таулардан орғып өтемін саңғарлар датта. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам арман тұлғарым арманнан датта. Өлемді шамам алдымнан аңғарлар қапта, таулардан орғып өтемін саңғарлар датта. Жарықтың жылдамдығында жолда қалдырам, мен болсам арман тұлғарым арманнан датта. Ай, бәрекелді, мінекей кереметтей, ұлттық, мінекей бұл да бір ұлттық өнердің ұлықтауына жақсы бір себеп болды. Әсем ән, сәйгүлігіміз, қазақтың сәйгүлігі бүгінде мінекей эфиріміздің төрінде де осы ән ойнап жатыр. Шабысты көрдіңіздер, әрбір қазақ болғаннан кейін делебесі қозбай тұрмайды. Осы бір әнді арнайы сіздерге берген болатынбыз. Не себепті? Себебі мінекей бірер минуттан кейін бағдарлама төріне қонақтарымыз да келеді. Осы ұлттық өнерді ұлықтап жүрген жандар бүгінде тобыл тынысы бағдарламасының қонақтары болатыны сөзсіз. Жалпы енді ұлттық өнер ұлықталып жатыр, ол өте орынды деп білеміз. Себебі осы қазақтың ұлттық, былай айтқанда, идентичнесі осындай өнерлерден көрінетіні сөзсіз. Себебі өзге бір ұлттардан ерекшелігі, өзге бір ұлттардан айырмашылығы болсын, мінекей осыдан байқалады. Жалпы болған халықаралық жарыс десек болады. Енді барша түркі елінің Азия елдерінің ұқсастықтары бар. Жалпы өнерде, қол өнер бағдарламасы бойынша да қолмен тігіс тігу, қол өнер шеберлері деген секілді осындай жалпы ұқсастықтар байқалады, бірақ та әр елдің өзіндік бір стилі көрінеді, әр елдің оюы басқаша болады, тігісі басқаша болады, көрерменге жеткізер тәсілі басқаша болады. Сондықтан да осы бір өнер тақырыбында облыс намысын ғымын, сонымен қатар республика абыройын қорғап жүрген жандар аз емес. Вот ты говоришь, я смотрю на задний план и уже невольно вдохновляюсь, да, всей той красотой, которая располагается. А если так вдуматься, вот для нас это красивые картинки природы, да, так на секундочку. А вот художник, глядя на все это, может воспроизвести, буквально в точности, да. Вот один раз так посмотрел, взял в руки карандаш, кисть, каждый там свои техники творит, но вместе с тем, иной раз вот глядя на картину, такое ощущение, что перед тобой вот настоящая фотография, да? Что настолько все вот детально, как будто человек не может вот так вот нарисовать, да? Это вот может только сфотографировать и вот передать путем фотографии. Но нет, они умеют. Всегда по-белому завидовала этим людям. Почему? Потому что вот я так не смогу. Для меня, допустим, все же мы имеем уроки ИЗО, там, допустим, в школьный период, и есть определенные задачи. Там, нарисовать в том числе и природу, там, где-то натюрморт нужно, где-то еще что-то. Для меня это всегда была такая сложная задача. Мне нужно сосредоточиться, что-то там надо с линейкой вокруг там, этого яблока, чтобы как-то максимально было похоже, что ли, это на яблоко. И то, признаться честно, сильно похоже-то и не было. Хотя старания были. И желание было, да. Но вот этот дар как-то, видимо, не отпечатался, что ли. Хотя... Есть желание, но нет возможности. Правильно говоришь, нет возможности. А у кого-то наоборот. Возможность есть, нет желания, да? Да. А у кого-то желание и возможности совпадают, и именно тогда, наверное, становятся настоящими художниками. Арине, суретшілер жалпы мен де қызғам өзім. Бұл бір дарын ғой. Кез келген адам бұлай нақты бір суретпен, қара қарындашпен ақпараққа бүйтіп тура келістіріп сала алмайды. Кез келген адам емес, көп деген адамдар сөйтіп салмайды. Мысалға, тіпті мыңның бірі ғана шығар. Мыңның бірі
сондықтан да ал таланттар енді бір миллионнан бір шығады шығар. Сондықтан да осы бір өнерді әрдайым қызығушылықпен қарайтын осы суретшілерге, сурет өнеріне дегенде себебі олар қалай салатынын білмеймін. Бәріміздің қолымызға бір қарындашпен парақты берсе де, әрқайсымыз әртүрлі салып шығамыз, бірақ та суретшілер өз деңгейінде кәдімгідей турасынан табиғатты болсын, кез келген мысалы жаңа сен айттың ғой, көрген кезде бірден қағып алып, салып фотография секілді көрінеді деп. Бұлай енді ешкімнің қолынан келе бермес, дарын, табиғи дарынмен ғана келетін бір сый десек болады, табиғаттан келетін. Ну, я уже призналась перед зрителями, что не умею. А вот ты, если эксперимент провести, и ты что-то нарисуешь, это можно будет отгадать, если подписи не будет? Жо-жо-жо, ондай-жоның себебі. Мен де өзім сурет салуға қызығушылық танытымен, бірақ та суретім қарапайым жылқымен адамның өзі басы дөңгелек адам, астына екі стрелка жібересін, аяғы мен қолымен былай бір жібересін, болды сонымен. Менің суретшілік шеберлігім сонымен ғана шектеліп қалады. Сондықтан да енді... Бірақ та бүгінгі эфирдің төріне осы өз ісінің майталмандары келеді. Және де осы сурет өнер олардың ойлау қабілеті де басқаша, иә? По-другому не думаю. Былай шығармашылық тұлға болғаннан кейін, басқа бір дарын иесі болғаннан кейін ойлау қабілеттері көруі де басқаша болады. Мысалға біз мына жерде қадірменді көрермен артымызда таулар болып жатса, таулар, табиғат, көріп жатқанымыз ағаш, мінекей сары ағаштар күз мезгілінде болатын деп көріп жатсақ, суретшілер басқаша көреді. Мүмкін мына артында тұрған тауды көретін шығар, оның аспандағы бұлтты көретін шығар. Мінекей бір-бірімен үндестік тануын, свет, мысалы түстер гаммасын қалай болатынын көрет шығар деп өзім жоспарлаймын, бірақ білмеймін қалай көретінін өзім. Ол үшін олардың өздерінен сұрау керек, ал біздің көруіміз бойынша енді ағаштан басқа түк көріп тұрған жоқпын мына жерде. Міне қалың ну орман, міне мынау джунгли. Джунглиден басқа дым көріп тұрған жоқпын. Жасыл міне қыналар, ағаштар, күн сәулесі, көбелекті көріп тұрмын, болды басқа. В общем, две бездарности в художественном смысле тут сидят. Суретшілік өнер біздікі емес, менікі емес, жеке өз басым. Зато разговаривать можем хорошо и долго. В общем-то, этим и займемся, а художники нам дадут ответы на все наши вопросы. Иә, сондықтан қадірменді көрермендер, әрдайым бізбен бірге болыңыздар. Қызықтарымыз, айтар қызықтарымыз, сырлы сұхбаттарымыз қызық болайын деп тұр. Оны сіздерге кепілдік береміз. Өздеріңіз де қызығып отырған шығарсыздар. Мінекей эфир басталғаннан бастап жарнамалап кәдімгідей айтып отырмыз, қызықтырып отырмыз. Осы бір қызық мамандық иесі, осы бір туымызынан дарындар десек болады. Мінекей осындай дарын иелерімен мінекей қызық бір сұхбат болайын деп тұр. Жалпы өзімнің қоятын сұрақтарым өте көп. Вопросов много у меня. Сондықтан да енді қадірменді көрермен, сіздер де сұрақтарыңызды жолдай аласыздар. 54-39-04 нөміріне хабарласып қоңырау шалсаңыздар, тікелей эфирде қоңырау желімізге қосылуға мүмкіндіктеріңіз бар. Мы вернемся к обсуждению этой темы сразу после музыкальной паузы на телеканале Кустанай. Никуда не уходите. Шамалы бір үзілістен кейін сіздермен қайта қауышатын боламыз. Good.
Ушақтай жарты спеген едім, Қоңыр көзде үстеген едім. Аяулым ау қай жақта жүрсін, Үміт үзбеген едім. Вот и прозвучала замечательная музыкальная композиция. Мы пока еще в ожидании наших гостей, но обещаем, буквально через несколько минут они все-таки появятся в этой студии. Идут последние приготовления. Ну а мы с Рахатом пока вспоминаем, что эта неделя такая хорошая. И ждем мы так сильно пятницу, и не только потому, что это пятница, да? И в целом каждый раз все люди на этой планете ждут пятницу. Но для нас это будет особенная пятница, скажем так, профессиональная пятница всех журналистов, да, день работников СМИ. Будет отмечаться уже в эту пятницу, 28 июня. Поэтому у нас будет такое приятное завершение недели совместно с профессиональным праздником. Ну и стало быть, в этой студии тоже среди гостей будут журналисты. Интересно? Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері күні, жұма күні, яғни 28-ші маусымда атап айтар болсақ, бұл жұма өзге жұмалардан өзгерек, себебі журналистер күні осы біздің мерекеміз десек болады, сондықтан да осы мерекеге орай өзіміз күтіп жүрміз жақсы. Ну, совсем не обязательно ждать пятницу, чтобы поздравить, там, прислать подарок на адрес телекомпании, да? Или позвонить в прямой эфир. Ну, это, конечно же, шутка, но, тем не менее, в пятницу все-таки нам будет приятно получить звоночек какой-нибудь поздравительный. Тем более в этом же составе мы будем в эфире, да? Так что, дорогие друзья, мы так заранее вас предупреждаем. Я 28 маусым, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері күні, сондықтан да сіздерде келіп жететін құттықтау лебіздеріңіз болса, хабарламаларыңыз болса, күтеміз деп жамал айтып қояйық. Құлақтарыңызға алтын сырға. Сондықтан да әрдайым бізбен бірге болыңыздар. Тұрақты көрермендеріміз сіздер үшін де қызмет қылып жатқан жайымыз бар. Кез келген мерекеге қарамай, кез келген тәуліктің күніне қарамай, ауа райына қарамай, мезгілге қарамай, жылға қарамай қызмет қылып беруге әрдайым дайымыз. Ең бастысы сіздердің көңілдеріңіз көтеріңкі болып, қызықты ақпараттармен бөлісеңіздер, сіздерге бере алсақ, еңбегіміздің жанғаны деп білеміз. Но праздник придется еще подождать какое-то время. А вот гости уже на пороге пару минут, и все случится. Енді осы бір қызығымызды әрғалай жалғастыру үшін шамалы бір үзіліске берек, содан кейін бағдарлама төрінде қонақтармен қауышатын боламыз. Жанымда ерке тай құлыным сарқылмас аналық аналық жан.
Қадірменді көрермендер, мінекей бағдарылмамызда өз жұмысын бастамақ. Мінекей бағдарылма төрінде қонақтарменде келіп жеткен, қонақтарында келіп жеткен жайы бар. Таныстыруға рұқсат етіңіздер. Мінекей Арлан Бағлан Аңқауфтар. Атап айтар болсақ, республикалық халықтық сәндік қолданбалы өнер фестивалі, яғни Асыл Мұра байқауының жеңімпаздары десек болады. Және де Сая Калинова. Бүгінгі міне мына өлкетану мұражайының қызметкері. Мінекей эфирге қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, бәрі жақсы. Қош көрдік. Мінекей естіп жатырмыз, Абай облысында атап айтар болса, Құнанбай Өскенбайұлының 220 жылдығына орай осындай мінекей үлкен бір сайыс өткен екен. Содан бірінші орын жүлдегері иеленіп келіпсіздер. Құтты болсын, ең бірінші. Yeah, рахмет. Ал енді сайыс барысы туралы айта кетсеңіздер, қай өнерлеріңізді көрсетіп келдіңіздер, қандай бағыт бойынша? Бұл енді үлкен республикалық байқау өтті. Абай облысында, Қарауыл ауылында үлкен бір той болды. Оның жаңағы Құнанбай Өскенбайұлының 220 жылдығын атап өтті. Үлкен той болды. Бүкіл жан-жақта өнерлер, жаңағы ол спортшылар болсын, ол мүмкін және әншілер болсын, күйшілер барлығы сол жерге жиналып, өзінің өнерлерін көрсетті. Біз сол енді өзіміздің қол өнер бұйымдарымызды алып бардық. Ол біріншіден екі ай бұрын жаңағы Қазақстан бойынша, республика бойынша жинады бүкіл суретшілер, қол өнершілерді. Оның ішінен іріктеу өттік, іріктеу болды бірінші. Жаңа іріктеуден 21 мықты хас шеберлер өтті. Сол үлкен хас шебер 21 шеберлерді таңдап өткеннен кейін, біз сол іріктеуден өткеннен кейін жаңағы сол неге дайындалдық тойға. Сосын сол тойға дайындалып, арнайы мен бір үш жұмысымды жасадым. Соған ол жаңағы Құнанбай Өскенбайұлының ұлы Абай Құнанбай атамызды сон бейнесін көрсете білдім. Ол жаңағы киіз үйдің ішінде отырған үш бөліктен тұратын триптих. Соны мен жасап, арнайы соған алып бардым. Енді біз ойлаған жоқпыз, біз былай осылай бас жүлде алатын боламыз деп. Өйткені барлықтары, бүкіл шеберлердің жұмыстары өте керемет. Өйткені бүкіл хас шеберлер Қазақстан Республикасына жиналған, әрбір облыстан, әрбір қалаларынан жиналған. Соның ішінде енді өзіміздің немізді сынап көрдік, жаңағы өнерімізді. Сонда енді халыққа ұнады, шетелден келген қонақтар болды, өте үлкен әдемі не болды, той. Сонда енді осы неге, Аллаға шүкір, осы неге бас жүлдеге ие болдық. Өйткені бізде анда бірінші орындар болды, үшінші, төртінші орындар болды. Осы алып келіп отырып қазір. Иә. Ал іріктеу қалай өтті мысалға? Өздеріңіздің жұмыстарын ұсындыңыздар, әділқазылар алқасы өздері іріктеп алды ма, немесе қалай жүзеге асты? 21 мысалға. Бірінші енді комиссия құрылды ғой. Ол комиссия құрғаннан кейін жаңағы Асыл Мұра деген жаңағы олардың өздерінің Абай облысының мәдениет басқармалары өздері жаңағы Асыл Мұра деген үлкен байқау ұйымдастырды. Сол Асыл Мұраны олар ұйымдастырып жаңағы бүкіл жерге жаңағы өздерінің нелерін жерді, ақпараттарын. Сосын әрбір неде бір үш сурет, үш жұмыс болу керек. Соны сапа жағын қарастырды, жаңағы өз комиссиялар соны қарап, таңдап, іріктеп солай өтті барлығы. Ал сіздердің осы Абай бейнесін жасағанда қандай ерекшеліктер болды деп ойлайсыз? Өзгелерден топ жару үшін енді. Ерекшелік ол, біріншіден біз ұлттық нақышта жұмыс жасаймыз. Қазақша ұлттық нақышта өзіміздің сол бұрынғы дәстүрімізді жоғалтпай жаңағы ол текемет киіз басу, тоқыма. Мен енді өзімдікі дәстүр қойдың жүрінен жасаймын. Ежелгі текемет киіз басу ұқсайды, бірақ та бұл жаңа технология. Өйткені жаңа технология дегеніміз қазіргі интерьерге, қазіргі үйдің ішін әрлендіруге сай, қазіргі заманға келетін қылып мен жаңа технология осы дүниеге алып келген болатын. Соны біз қазір ол несіде құқығы қорғалған патент. Ол жаңа бағыт, ол әлемде жоқ, біз жаңа өзіміз ойлап тапқан өнерде жаңа бағыт деп айтуға болады. Мәссаған. Жаңа немізді көрсете білдік халыққа, жаңа әділқазыларына ұнады біздің жұмыстарымыз. Сол ерекшелік содан шығады білемін. Екіншіден
біздің Абайдың бейнесін мен жай қыр өзім көрсетпей, олын бір жағына мысалы біздің келі қол қобыз жаңа музыка аспабын көрсете білдім. Бір жағында домбарасы енді. Енді біздің Абай атамыз құр ақын болмай, ол кісі шертіп домбара ойнаған, мүмкін қобызда ойнаған дейді. Бірақ ол өзі композитор кісі, өзі ән шығарып, өзі сонда не жасағасын, соны жаңа суреттен көріп отыр соны бейнелерін. Және де Абай құр жай үйде емес, ол киіз үйде. Келі үлкен кен киіз үйде отырған бейнесі. Қазір енді фотолардан көре жатарсыздар жаңа суреттерден. Соны жасағаннан кейін сосын бір әжемізді салдым. Әже ұршық еріп отырып, жүндерін еріп, өзінің немересіне қыз жаңа соған көрсетіп, қалай еріп, қалай мынау жүнді қалай қолдануға болатынын, енді өзімізде сол жүнін жасағаннан кейін жаңа картина, сол жаңа сурет көркем сурет, сондай суреті бар картинаны біз қатыстырдық. Ол да бір өзінің бір әдемі адам көріп көзайымын алатын сурет деп айтып отырған, онда жаңа жасыл жайлауды көресіз. Мысалы жерді түсіп тұрған текемет тоқыма біздің байыр қазақтың жаңағы үйін киіз үйдің ішіндегі мысалы бұйымдарды, сол нелерді елестетіп жасыл жайлау киіз үйлерді көруге болады. Сосын үшінші жұмысымыз ол жаңағы күн тәңір белгісі. Ол анау бұрында біздің күн тәңір деген бір суретті салған баяғыда тұр. Ежелгі кезде тастарға сурет салып жаңа сондай бір нелер болды ғой, тәңірге сенген кездер, тамғалылар деп айтады, тамғалы тастар. Иә, дұрыс айтасың. Тамғалылардың ішінен сондай бір өзіме бір ой туды, сол күннің көзі ретінде оны жарық қылып көрсете білсек, ол негізі абстракты жанрында жасалған абстракты сурет, оны көп адам түсіне қоймайды. Енді соны да көрсете білдім, әртүрлі жанрды салуға болады екенімді көрсеттім сол суреттермен. Сол суреттер енді ұнады, халыққа ұнады, әлі қазыларға ұнаған мүмкін. Ұнады, өйткені ұнамаса біз былай деңгейге әрине жетпедік қой деп үміттенеміз, енді оған шүкіршілік етеміз осыған. Иә, ал енді осы әртүрлі жанрда салдыңыздар, үш сурет үш бағытта. Үш сурет үш бағытта, ха. Жалпы салынған кезде не себепті осы бір жанрларды таңдадыңыздар? Шабыттың келгеніне байланысты ма, немесе мысалға Абайдың болмысын біз күнделікті бүйтіп көріп жүрміз ғой, мысалы алысқа қарап қолында кітабы бар, бүйтіп отыратын суреттері бар, немесе қарапайым өзінің бір портреттік бейнесі бар, не себепті өзгешелік жасады? Біріншіден мені шабыттандыратын біздің қазақтың тарихы, салт дәстүрі, біздің кен дала, біздің табиғат қандай керемет, соның барлығы шабыттандырады. А мынау байқауға жасалғаным себебін мен жаңағы Абайдың кітабын оқыдым, қара сөздерін оқыдым. Мысалы мына Абайдың 33-ші қара сөзі бар, қол өнер жайлы айтылған. Онда айтылады, мынау мүмкін мал саулық бәрі жоғалып кетуі мүмкін, бірақ та мынау өнер ешқашан жоғалмайды. Мұз жұтылып кетеді, өнер сақталып, оны баяғыда өнерлі кісілер, қол өнер кісілерді үлкен дәрежеге көтеріп бағалаған. Енді сол себептен енді мен ойладым, сол енді Абайдың атамызды осылай қол өнерге келтіріп, сол қол өнерді осы Абайдың бейнесін салғым келгесін деген соны салмасқа деп ойлап, сосын жаңағы Абайдың мысалы өзі діндар адам болған ғой кісі, оның әрбір сөздері, өлеңдері, қара сөздері сонда жаңағы шариғат дін исламның несі аңқып сезініп тұрады барлығы. Өйткені ол діндар адам болғаннан кейін ол кісінің жаңағы қолына, оң жақ қолы жай ғана кеудесінде емес, кеудесінде Құран кітабын басып, өзін сол киелі бір терең ойда тұрған бейнесін сала білдім. Соны көруге болады. Ну, вы сами как произведение искусства. Каждый раз украшение нашей студии всегда так стильно, ярко. Ну, скажите, пожалуйста, вы как никто знаете братьев, наверное, да? С творческой точки зрения. А вот знаете, их возможности, их способности, их потенциал. Для вас эта награда была удивлением или ожидаемым результатом? Вы знаете, с одной стороны, это было удивление. С одной стороны. Почему? Потому что, как Орлан рассказывает, ведь было представлено несколько областей, 9 областей, 21 участник. Это достаточно серьезная конкуренция. Ведь приехали, это же был отбор, предварительный отбор на этот фестиваль. Отбирались лучшие мастера. И
А наши художники, Орлан, значит, и его братья, они художники, можно сказать, ну, уже, конечно, зарекомендовавшие себя, но, тем не менее, я их еще причисляю к молодым, как говорится, к молодому поколению. А ведь там были, я бы сказала, так, наверное, наверняка матерые мастера, таланты, которых, несомненно, тоже вам очень достаточно выполнены их работы на высоком уровне. Но то, что Орлан получит призовое место, мне кажется, это было ожидаемо, потому что он настолько большой багаж творческий, великий, очень огромен, потому что уже, скажем так, 20 лет творческой деятельности, да. Это же о чем-то говорит. Мы с Орланом уже много у нас открывали выставок, а еще и Орлан с братьями участвовал во многих международных фестивалях, конкурсах, ярмарках, где неоднократно его творчество отмечалось. Вот. И, конечно, я могу только две запоминающиеся. Да? Первая международная такая, международный уровень, это была поездка в Абу-Даби, в Арабские Эмираты по приглашению шейха. Вот. И там была большая ярмарка ремесленников. И я думаю, это было очень интересно и познавательно не только для Орлана, но и для тех, кто познакомится с Орланом. Ну и вторая выставка, это, ну это уже потом, да, что первее, я уже чуть-чуть очередность, может быть, перепутаю, но на Экспо, когда мы тоже представляли Кустанайскую область, одним из художников, который достойно представлял свое творчество, был Орлан и его братья, представители студии Орлан Дизайн, как мы его называем, да. То есть это уже поэтому ожидаемо неоднократно со стороны и Министерства культуры, и коллег, мастеров неоднократно слышали много похвал, много отмечалось такими специальными наградами, дипломами его творчества. И поэтому, конечно, ожидаемо. А чем пленяют их работы? Ну, во-первых, национальным содержанием, не только исполнением. Кстати, Орлан об этом подчеркивает, что он сам придумал эту технику, и он придумал ее так, чтобы она была похожа на вот те истоки национальные. Не случайно материал взят именно войлок, шерстяное волокно, шерстяной такой материал, который, естественно, напоминает нам, прежде всего, это тикиметы, значит, тканные ковры, алаша, которые услана вся юрта, которая создает всю красоту и эстетику. Естественно, работы Орлана, они чем-то напоминают эти такие тикиметы, но только теперь они наполнены, естественно, своими композициями художественными. Это такие сложные композиции, которые, естественно, направлены, либо это тематическая, как вот Орлан сейчас рассказывал, что посвящена трехчастная такая композиция, которая посвящена великому Абаю. И на самом деле, как вы говорите, мы привыкли видеть Абая задумчивого, с книгой, а здесь Абай просто сидит, созерцает, смотрит на нас. А с одной стороны музыкальный инструмент хоплос, с другой стороны домбра, который как бы напоминает о том, что этот великий человек, он прежде всего к нам привнес вот эту поэтическую лиру через музыку, через поэзию. И вот это в целом, вот так вот увидел Орлан этого великого человека, Абая. И так сложилась судьба великолепным образом, что к 220-летию Кунанбая, его отца, Орлан смог попасть на этот фестиваль, показать эту работу, чем, наверное, он очаровал всех зрителей, мне кажется, и всех жюри, все жюри. Именно этим, на мой взгляд, я так догадываюсь, что, конечно, получилось так, что это все-таки такая заслуженная, ожидаемая такая награда, великолепная. Мне енді Арлан ағамыздың шабытты қайдан алатын білдік. Бағлан мырза, енді сіз осы Арлан ағамыздың қасында болып, демеуі болып, кәдімгідей шығармашылыққа шығармашылық қосып, шабытқа шабыт сыйлап жүрген жандардың бірі һәм бірегейісіз. Сіз шабытты қайдан аласыз? Қалай аласыз? Мен шабыт болғанда өзім де өнерге жақынмын да. Енді өлең жазамын, не жазамын, мысалы, енді тозақтай шығармашылықтан алсам. Енді шабыт енді жұмыс, шабыт деген ол жұмыс барысында туындайды. Жұмыс демесең шабыт болмайды. Мысалы, қалқамды алып жаңағыдай бастаған кезде, ой бастаған кезде, жұмыс істеген кезде, жаңағы картина салуға отырса,
он мүтеттер оны шабыт туында айткен, но шабыт жай отырып, жұмыс істемесе шабыт туында май деген сияқты. Соны енді біз біргеміз ғой, енді біз арланысын, біз оны енді ағайын тұртымыз, ағайын болып, өмізді қолдаймыз, енді қазір мамды бізге қосылды, қазір кремті оқиды, бәріміз қазір отбасы, шебе отбасы қолып қолып жүрміз. Енді біз бұлай арлан енді 20 жыл дегеніміз болды, бұлай ғой, біз енді 2004 жылы колледж бітіргеннен кейін жаңағыдай эксперимент жасадым, үш төрт нәрсе жасадым, портретті салып көрдім, бәрін салып көрдім, бүкіл өнердің жан жағын шұқып көрді да, сосын барып жаңағыдай өзіне бір не тауып жаңағыдай алдында енді колледжда бір көрген эксперименттерін бұрын алды да, сол эксперименттерді енді жаңағыдай тәжірибе жасап жүріп жаңағыдай есін тапты ғой өзінің жаңағыдай бағытын. Сосын ол бір жыл үйге отырып жаңағыдай бір нәрсені шығып қарастырып ойластырып сол кезде бізде ой келді, біз өзімізді кәсіп ашайық деген. Бірақ ол кезде әлі дайын болмадық, сол кезде сол ойды басымызда ұстап жүрдік. Сосын 2005-2007 жылы өзінің жаңағыдай шындау үшін өзінің шеберлігін, ол екі жыл неде жұмыс істеді, енді мультфильм шығатын жерде Көкшетау университеті, сол жерде біраз андай толыққанды енді кішкентай сызықтардың бәрін тағы өзіне шындады. Сосын шындап екі жылдан кейін енді жұмыс істеп, потом енді өзіміз өз жеке шығармашылықпен айналысамын деп жұмыстан шығып, өзі жеке шығармашылықта одан ары жалғастырып, одан сайын картинаның топтамасын жасап, сосын 2011 жылы біз осындай өзіміздің өнеріміз және алдындағы 2004-те келген ойды 7 жылдан кейін Алан қаламен 2011 жылы біз ашылдық. Қазір біздің кәсібімізге 13 жыл. Осы кәсіптің барысында біз енді бәріміз жалмылып жұмыс істейміз, жаңағыдай келген байқаулардың бүкіл несін нерін қарап, положениесін зерттеп оқып, потом жаңағы заявкасын, өтініштерін беріп, сөйтіп жасап жүрміз жан жақтан жалпы. Өйткені өзі суретші болғанда жаңағыдай әкімшілік басқа жұмыстарымыз бар ғой біздің, енді жаңағы кәсіптің жұмыстарын, оған оны қолды тимейді, өйткені оған жаңағыдай өнермен айналысу керек. Егер өнермен айналыспаса жаңағыдай ол жаңағыдай одан не тумайды, жаңағыдай шабыт тумайды. Біз оны жаңағы несіне басқатырмай, жаңағы кәсіпкер жағына, оған біз сен ең бастысы сурет сал, ол кәсіп несіне оны басқатырмай, біз өзіміз оны қолға аламыз, сен ең бастысы сурет салсаң болды деп оны сол неге шығармашылық бостандық беріп отырамыз. Өйткені кейбіреу айтады ғой қазір, нені мысалға өнерді бизнеске айналдыруға болмайды деген алар қағида бар ғой. Бұл кезде ол бизнеске айналдырмайды, өйткені оның қолы бос. Жаңағыдай оны жаңағыдай оған енді творчестволық бостандық береміз, азаттылық. Ол сол жаңағы бостандық арқылы өзі еркіндік арқылы жаңағыдай өзі не салғысы келеді соны сала береді. Біз оны неге үлтпейміз андай жақтарға, жаңағы технический жақтарға басқатырмаймыз. Чисто өзінің жұмысын істе болды, бізге басына отырпай қой, біз мен жатырмын өзімізге аламыз деп. Соның арқасында біз ақырындап бірлік арқылы өзінің түсінігіміздің арқамызда осы келе жатырмыз ақырындап. Яғни ағайының бар жерде басында тұрар әруағын дейді, ағайының жоқ жерде шайнауда қалар бармағын дейді. Осылай бірлікте тірлік деген сияқты ғой. Иә, күш бірлікте екен, осы бір ағайынды қолдаудың арқасында осындай биік белестерге жетіп жатсыздар. Бұл тек қана бір адамның жеңісі ғана емес, барша осы бір жұмылған жұдырықтай болып бүкіл енді біз енді өзара өзіміз жұмыстарымызды бөліп алып істесеміз, өйткені үлкен нені жүргізу, оны нету ол өте ауыр нәрсе. Бірлік бар жерде әрине тірлік бар, өйткені бірлік бар жерде ол жаңағы біріншіден татулық, ең біріншіден ата анамыздың тәрбиесі деп айтамыз, ол атадан балаға дарыған сол киелі дүние ғой, сол соны біз құлатпай жаңағы біздің халқымыз енді жаңағы беріп жатыр бас жүлде, соны берген олардың сенімдерін ақтаймыз деп ары қарай жасаймыз, оны шығармашылығымды ары қарай дамытып оны ары қарай көтереміз деген мақсат ойларымыз бар енді, сол алла қаласа. Міне енді осы орайда бір заңды сұрақ туындайды. Жалпы ұлттық өнерді ұлықтап жүрген жандардың бірісіздер осы шығармашылық саласында. Жалпы жасап жатқан осы бір өнерлеріңіз, қол өнер болсын, сурет өнері болсын, қанмен келген қасиетке көбірек жақын ба, немесе былай айтқанда еңбекпен келген дүниеге жақын ба? Екеуі де бар екені рас, бірақ та қай бөлігі басымырақ? Екі жағы да деп ойлаймын, өйткені біз қарап отырсақ қазақтың бәрі өте өнерлі, өйткені себебі біз бұрынғы кезде андай қол өнерші бір шебер бөлінбеген ғой, мынау бәріміз шебер болғанбыз. Әр қазақ өзінің саймандарын жасау білген. Біздің әкеміз де сондай ер саймандарын өзі жасай берген, біздің атамыз да сол үйден келеді өзі. Ол бірақ былай көрсетілмейді, мен мындай шеберімін. Ол кезде халықтық не болды, өнер ол. Мындай бір индивидуалдардың бір жеке адамдар шыққан жоқ ол кезде.
Сонтол біздің қанымызда әр қазақтың қанында бар дейсіз. Және ол еңбек болмаса, қажырлы еңбек болмаса, оның барлығы жаңа өнерін дамымайды. Егер еңбек болмаса, өйткені еңбек деген ол өте жаңағыдай кезінде Белинский айтқан екен, жаңағыдай өнер деген ол талант деген ол өте қажырлы еңбек, жаңағыдай каторжан труд айтады, қажырлы еңбек бар, соның ішінде өзінің келген несі бар, жаңағыдай наслаждение өзінің несі бар ішіндегі. Ләззат алу бар, иә. Сондай сөйтіп айтылған. Енді қазақта сөз бар ма, сөз сегіз қырлы бір сырлы. Мен айтамын, әрбір қазақ ер бала болсын, қыз бала болсын, жаңағы өнерге біз жақын болғаннан кейін біз жаңағы сол сегіз қырлы бір сырлы деген қағидаға ұстанамыз. Өйткені сегіз қыр дегеніміз жаңағы адам өнер қабілеті бар, бірақ та ол өнер қабілетін дамытпаса, онымен жұмыс жасамаса, одан ешнәрсе шықпайды деп ойлаймын. Өйткені адам өзінің ішіндегі қабілетін тауып алу керек. Егер ол соны тауып алып, соны жақсы көріп, соны көріп тұрса, ол оны дамыту керек. Мысалы, кейбір ата-аналар балаларын әкеліп жатады біздің студиямызға. Енді ата-аналар балаларының қабілеттерін көре білу керек. Қазіргі замандағы, қазіргі кісілерге айтатындарым, балаларының өнерін көріп тұрса, ата-анасы оны міндетті түрде қолдау керек. Егер де оны қолдап нетсе, жасаса, соны осы кезде бала өзі бала кезден жаңағы дамуына жеңіл болады. Оның не өйткені біз бәріміз үйде, біз бәріміз қабілетті балаларымыз болғанбыз. Балаларымыз, мысалы, мен сурет салсам, мінім мысалы өлең жазады, жыр жазады. Мысалы, үлкен ағам домбыра шертіп күй ойнаса, екінші ағам қамшы торсықтар істейді қолөнерді. Ол енді біз оны біз ата-анамыз, әкеміз бізді қолымызда бар қабілетімізді біліп, бізге бала кезімізден көмектесті. Көрсетті, былай жасаңдар, былай істендіріп, маған қайда бір кітаптарды береді, сурет салып, қарап сал деп. Мысалы, әнімі жаңағы биология ғылымын, жаңағы география несін, ғылымын несін, сабағын, сон нелерін оқытып көрсетеді. Бұл бағлан біздің оқымысты бала болады деп, оны өте ауыр жұмыс істеткізбей, оны үйде кітаптар оқытып, сол мысалы, бізді шахмат ойнатты әкеміз, мысалы. Шашка ойнатты. Мысалы, ағама домбыра ойнауға үйретті. Мен әкем өзі домбыра шертіп, ән айтып, қол өнер кісі болған. Сол кісіден енді марқұм дүниеден озып кетті жас кезінен. Сол кісі бізге өзінің ішіндегі бар қабілетін беріп кетуге үлгірді тырысты деп ойлаймын. Енді қазір анамыз қолдап жүр тоже, қазір климта онда, анамды қолында не шеберлік бар. Жан жақтан ата-ананың несі ғой тоже. Ата анамыз болмаса бізге этот солардың тәрбиесі мен берген үлгісі болмаса біз жұмыс істей алмайтын едік мысалы. Иә, міне өнерге әркімнің ақ бар таласы дейді. Қарап отырсам, өнердің әр саласын ұлттық өнер деп алсақ болады ғой жалпылама. Әр саласында мінекей төртеулеріңіз төрт тренш болып жүрсіздер. Міне көріп отырмын, өзім елестетіп отырмын мінекей. Әкелеріңіз мысалға осы бір бүкіл саланы өз бойында жинап, сіздерге әрбір салаға дамытып берді. Сіздер енді бүгінде осы бір ұлттық өнерді мысалға орындықтың төрт аяғы болатын болса, осы төрт аяғының бір-бірден осы бір өнер иелері болып отырсыздар және өз саласының үздіктері болып отырсыздар. Бұны да айта кетуге өте орынды болар, айта кеткен. Рахмет, Аллаға шүкір. Режиссеры подсказывают, что необходимо сделать небольшую паузу. Прямо сейчас интересная рубрика, после чего мы продолжим. Оставайтесь на нашем канале. Арнамыздан алыстамай, бізбен бірге болыңыздар.
Ну что же, мы продолжаем. Сай, как встретили наших героев? Ой, мы, конечно, я сначала услышала об этом от Сарсена, старшего брата Орлана, по телефону. Это была такая радость. Они прям позвонили, фотографии выслали, где они прям такой, вот, как вы видите сейчас здесь, сертификат в 1 000 000. Это гран-при, самая такая высокая награда. Это было на самом деле, тем более с такими хорошими призами. У нас уже Орлан вот первый раз, да, вот так вот, вот именно такая высокая, как бы достаточно внушительная цифра, скажем так. Были, конечно, хорошие тоже награды, но тем не менее. 1 000 000 для нас звучит очень великолепно. Так вот, естественно, Кустанайский областной историко-краеведческий музей не мог не пропустить это событие. И вот буквально в прошлую пятницу, 21 июня, во главе с руководителем нашим, Гужаной Машиной Недекиновой, мы чествовали Орлана и братьев Орлана, всю арт-студию «Орлан Дизайн», с такой высокой, с такой высокой победой, я бы сказала, с таким высоким, такой оценкой высокой. И весь коллектив Кустанайского областного историко-краеведческого музея пришел, пришел руководитель мемориального музея Алтынсарина, ну, то есть все те, библиотека, представитель библиотеки Толстого универсальной, то есть все те работники культуры, которые непосредственно работают с Орланом, потому что выставки прошли, проходили и в музее мемориальном, и в библиотеке универсальной, и у нас. Буквально в прошлом году у нас, да, например, выставка прошла «Бабалар измен по следам предков», где было представлено как раз ковровые композиции вашей мамы, откуда, в принципе, мы показали, откуда идут истоки, откуда все это черпается. Это все черпается из семейных традиций. Вот. И, конечно, на сайте, на социальных страницах областного историко-краеведческого музея мы уже об этом сообщили. И такая информация для всех прошла. Так что все желающие могут посмотреть на наших страницах областного историко-краеведческого музея и посмотреть и работы Орлана, и как это происходило. Один из его коллег, замечательный тоже художник-прикладник Агай, да, как всегда почтительно к нему относится Орлан Анкауф, это Мухаммеджан Рахалиев, который тоже один из наших таких мастеров золотых рук, которые делают музыкальные инструменты. Мухаммед Кали, Агай. Вот, он тоже пришел, он принял участие в поздравлении. Вот, то есть это была такая большая радость, которую мы никак не могли, конечно, просто пропустить мимо, как и обязательно об этом нужно было сказать и отметить. Ну и, конечно, хотелось бы сказать, что вот эта студия, которую создали братья Анкаувы во главе с Орланом, она, конечно, очень имеет большое значение, потому что Орлан не только, получается, показывает свое творчество, а он еще старается передать свое мастерство подрастающему поколению. Студия «Орлан Дизайн» проводит занятия своих учеников юных, которые обучаются вот этой технологии, оригинальной технологии, на которую оформлен патент Орланом, и осваивают ее, и перенимая ее, они, ну, сами же заряжаются, да, вот этой вот таким желанием творить, желанием что-то делать. Это видно по их таким восторженным взглядом и по тем работам, которые были представлены буквально недавно. Вот сегодня мы закрыли эту выставку «Балалар Алема. Детский мир», где были представлены и работы учеников студии «Орлан Дизайн». И вот Таир, да, ученик, один из учеников, прям специально пришел в пятницу 21-го, чтобы тоже вместе со взрослыми поздравить своего учителя. Вот, он был просто, это тоже было настолько приятно смотреть. Вот, то есть это не слова, это вот такая вот яркая демонстрация была того, как на самом деле вот такое творчество великолепное передается из поколения в поколение. И она не останется, да? И вот это очень просто примечательно. Греет душу
И мы надеемся, ну ведь у Орлана еще и ученики продолжатели его, ну и сам Орлан, он ведь только на середине, как мне кажется, творческого пути. У него еще впереди много-много и новых открытий. И я думаю, что еще будут новые какие-то патенты, новые изобретения. Дай Аллах, да. Которые будут просто... Еще самая главная вершина, мне кажется, у Орлана впереди. И у братьев, и у Баглана, и у Сарсена, и у Даурена. Так хотелось бы сказать. Я. Тогда мне ки алып қосарларыңыз болса, екінші камера сіздердің қозырларыңызда жолдар. Сәлемдеріңіз болса, айтар ізгі тілектеріңіз болса, мархабат деген келеді. Енді біз осы жасап жатқан жұмыстарымыз жаңағыдай. Біз өзіміздің жаңағыдай өткен бәріміз өзіміз парақшамыз ғой, Қарлан дизайн деген парақшамыз бар өзіміз. Соған біз соңғы жаңағыдай неден өзінде видеоларды сонда қойдым, сонда көріп қарауларыңызға болады. Біз және март сауда орталығына және сумы сауда орталығына екі жерде орналасқанбыз. Март сауда орталығының картиналарымыз жұмыс істеген жұмыстарымыз көрдіңіздеріңіз бар галереяда. Жаңағыда неде түсімде біз балаларды оқытамыз. Бізге балаларды жазуға болады, өйткені балалар біздің болашағымыз. Сондықтан біз өзіміз жаңағыдай осы жұмыстар үстінде балаларды оқыту ғана емес, бірақ біз өзіміздің немізді ары қаратай даму үшін балаларды оқытудың студиясын ашқан болатынбыз. Бұрыннан ашқан бері оқытып келатырмыз. Соңғы осы 21 жылдан бастап даму бала деген бағдарлама бойынша тегін оқытамыз. Егер оқығысы келетін балалар болса, бізге хабарласуға мархабат. Яғни қызығушылық танытқан балаға әрдайым есік ашық, ұлттық өнерді ұлықтаймын десе, мынау сіздер секілді болғысы келсе, болам дейтін ниет білдірушілер болса, қадірменді көрермен, мінекей құлақтарыңызға алтын сырға. Енді бір қосып кетерім бар, аға. Мынау енді өнерді адам баласы өнерді дамыту керек, бұл және біздің қазақтың салт-дәстүрі, тарихы жоғалып кетпесін десек, ол мұражайда, музейлерде сақтап қалмасын деп, оны кәдімгідей іске жаратып, көрсетіп, мынау келе жатқан келер ұрпаққа оны беріп кету жаңағы біздің асыл мұрамызды, ол жаңағы құндылық қазақ еліміздің құндылығы, ол жаңағы әртүрлі өнердің саласы, ол жаңағы би, музыка болсын, және қолөнер, соны дамыту керек. Оны дамыту үшін не істеу керек? Жаңағы ата-аналар баласының бір қабілетін көріп отырса, мүмкін ол спорт болсын, әрбір бір қандай қабілет, сурет салу қабілеті болса, ата-анасы көре біліп, бізден солай тәрбиеледі ғой, сол көре біліп балаларын жаңағы үйірмелерге апарып көрсетіп жатса, мен де қуанамын, маған әкеліп жатса балаларын. Өйткені біз балаларын біз құр сурет салуға үйретпейміз ғой біз. Біз жаңағы қолөнерді жасау, өзінің он саусағымен жасау. Құр сурет салмай жаңағы біздің қазақымыздың салт дәстүрін, жаңа тарихын сурет арқылы көрсете білу, біздің қазақ жеріміздің табиғатын көрсету, соның барлығын мен тырысып жатырмын балаларға көрсетіп, сындыруға саналарына. Соны ойлаймын, сол ата-аналар алып келіп бізге. Біз енді қайталап өтейін, біз ЦУМ орталығы жаңағы 4-ші қабат Д1 бөтегінде орналасқанбыз. Бірден баспалдақпен 4-ші этажға көтерілгеннен кейін біздің студиямыз тұр. Арлан дизайн деген студия. Сонда келіңіздер, біз есіктеріміз ашық, күтеміз. Сонда боламыз біз. Әрдайым істеріңізге береке берсін деген біледі. Ең басты шығармашылық табыс тілейміз. Мінекей ұлттық өнерді ұлықтап, осы бір күнделікті тұрмыс күйінде де айналып жатса, тіптен қуанышы. Кез келген адамның қолынан, мысалға, мынау сіздер жасап жатқан қолөнерлерді тігу, киіз басу деген секілді, сауаты болатын болса, өздері істей алатын болса, бұл әрине қазақ халқының өзіндік бір ұлттық құндылығы емес пе, иә? Мысалы басқа әлемдермен салыстырғанда әр елдің өзіндік бір мәдениеті, ұлттық бір өнері болады. Біздің де осы бір ұлттық өнеріміз ұлықталып, жанданып, бар әлемді мойындатар кезге де жетсек деген ниет бар. Әмин. Әрдайым аман болыңыздар, бар болыңыздар, осылай ел абыройын асақтатып жүре беріңіздер. Әмин, рахмет. Ну и ваше пожелание нашим телезрителям. Хочу сказать, что на примере Орлана хотелось бы всем другим художникам, начинающим, сказать, вот видите, какой итог великолепный. То есть 20 лет и вот такие вот награды, такие достижения,
они, конечно, не без участия нашего было, правда? Ведь все выставки Орлана проходили в галерее, в областном музее, в библиотеках, а также, например, очень замечательный конкурс республиканский, в котором Орлан тоже участвовал, областной конкурс «Жастолкын». Здесь участвуют наши ученики. Да, я поэтому, пользуясь случаем, хочу молодым сказать, художникам, начинающим, обращайтесь к нам, ведь мы можем подсказывать, правда, Орлан? Подсказать, где можно еще принять участие, ведь управление культуры, когда приходит такая информация, вот как раз по поводу фестиваля в Абайской области, она обязательно информирует нас, а мы, в свою очередь, информируем художников. Поэтому, пожалуйста, мне бы хотелось, например, Орлана, сказать вам, дорогие художники, мы идем всегда с вами рука об руку, так что приходите к нам в областной музей. Ну, а в свою очередь, я хочу поздравить еще раз Орлана и всех, всю студию «Орлан Дизайн» с такой большой победой и пожелать вам успехов в творчестве и, главное, за счет здоровья, конечно. Амин, рахмаль. Ай, бәрекелді айтқандарыңыз келсін. Мінекей осылай дарындарды қолдап жүрген сіздерінде жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Мінекей сіздеріні арқылы осы бір өнердің ұлықталып жүрген шайы бар. Сіздерінде қосып жатқан үлестеріңіз зор десек болады. Эфир сіздер үшін әрдайым ашық. Кез келген жобаларыңыз болса, кез келген мінекей байқаулардан жеңімпаз атанып, жүлдегерлер болып келе жатсаңыздар, әрдайым мінекей құрметті көрермендердің назарына ұсынуға дайынбыз. Да. Прямо сейчас музыкальная композиция на телеканале Костанай. Не переключайтесь. Сіздерге берер қызықтарымыз әлі алда, сондықтан да арнамыздан ажырамай бізбен бірге болыңыздар. Жігіттері, бабамыздың көзі, қазақтың жігіттері.
еркектері, данамыздың сөзі, жасқан байғараған, оқ пенен отқа, қазақтың олдары, қазақтың өзі. Ай, бәрекелді, мінекей, қазақтың жігіттері эфирді көргеніндеріңіздей, мінекей, бейнебаянда көргендей білектің күшімен, найзаның ұшымен жерін қорғақ болса, бүгінде мінекей, қазақтың жігіттері ұлттық өнерді ұлықтап, барша осы облыс қана емес ел абыройында асқақтатып жүрген жайлары бар. Полнится наша область всевозможными талантами, и очень приятно их каждый раз демонстрировать нашим зрителям, действительно, украшение нашей студии, да, вот завидуем мы все-таки, да, как вот своими руками так вот уметь все создавать, Арине, такую красоту, такое вот искусство. Поэтому, дорогие друзья, непременно заглядывайте, вот мы уже озвучили, где можно, да, немножечко подсмотреть за творчеством великих. Картинная галерея Кустаная всегда открыта, там самые разные выставки, там разные художники, там разные почерки и жанры, но одно остается неизменным, все эти люди очень талантливые. Поэтому, дорогие друзья, непременно будете в центре, заглядывайте туда, вход свободный, всегда можно получить эту дозу вот такого красивого, потрясающего и интересного. Ну а вместе с тем, наш эфир так быстро промчался с нашими героями, что нам уже пора прощаться. Остается лишь напомнить, что этот выпуск, как и все другие, можно увидеть на официальном сайте, на YouTube-канале kostanaytv.kz, ну и, конечно, переходите на наши платформы в социальных сетях, о них мы уже говорили в начале выпуска, но все равно напомним. Instagram, TikTok, Telegram, kostanaytv, мы рады новым подписчикам. Я қадырменді көрермендер, әнемені дегенше тікелей эфирде өз мәресіне жетуге шақ қалды. Бүгінгі бағдарлама өте қызықты өтті десек, ешқандай қателескендік емес. Мінекей, осындай өнерге әркімнің ақ бар таласы дейді, қадырменді көрермен, сіздердің де қолдарыңыздан өнер келетін болса, мінекей, осындай бір қабілеттеріңіз бар болатын болса, қол өнер болсын, кесте болсын, сурет салу болсын, мінекей, осындай облысымыздағы жандар демеу білдіріп, қолдары анық мінекей айтылған болатын, қай жерде орналасқандығы жайлы, қалай келуге болады, қалай жазылуға болады, барлығында айтты. Және де енді қадірменді көрермен ұсыныстарыңыз болса, тағыны тақырып төңірегінде ой қозғауға болады, тағыны тақырып төңірегінде қонақтар келсін деген тілектеріңіз болса, әлеуметтік желілердегі комментарий бөліміне пікірлеріңізді қалдырып берсеңіздер болады деуге болады. Әрдайым сіздер үшін қызмет қылудан жалықпаймыз. Ну и на этой ноте спешим с вами распрощаться. Желаем всем хорошего дня, отличного настроения и продуктивной рабочей недели. Уже завтра в это же время наши коллеги будут радовать вас новыми темами и новыми гостями. Ну а мы в таком составе встретимся уже в среду, ну и, разумеется, в пятницу, в наш особенный день. Не забывайте включать также прямой эфир в 10 часов утра. Каждый раз музыкальные композиции, позиции вы отгадываете совместно с ведущими программы «Талант Тайм». Так что завтра ровно в 10 приглашаем вас к экранам телевизоров. Отанымызда тыныштық, отбасымызда ырысқыт болсын, жасай берсін қазақ елі.